Етеккірдің 8 жаста келуі кейбір ата-аналар норма деп ойлайды. Себебі кейбір ата-аналардың жыныстық даму туралы олардың хабары жоқ. Өкінішке орай қазір қыздардың арасында бұрынға қарағанда мерзімнен ерте жыныстық жетілу жиі кездеседі. Бұл туралы бүгін мен сіздерге толық айтып түсіндіретін боламын. Мен Ибрагимова Зивара балалар және ересектердің эндокринолог дәрігерімін. Бүгінгі видеоның соңына дейін көріңіз, себебі қызыңыздың, ұлыңыздың өміріндегі ең маңызды кезең жыныстық даму кезеңі туралы толық ақпарат аласыз. Екіншілік жыныстық даму кезеңі қыз балаларда орташа есеппен 8-13 жас аралығында, ұл балаларда 9-14 жас аралығында басталады. Яғни қызда екіншілік жыныстық даму белгілері кеуденің ұлғаюы, қолтық астына жыныс мүшесі аймағына түктердің пайда болуы 8 жасқа дейін басталса, бұл мерзімнен ерте жыныстық жетілу деп аталады. Ал ұл балаларда екіншілік жыныстық даму белгілері 9 жасқа дейін басталса, мерзімнен ерте жыныстық даму деп айтамыз. Сондықтан міндетті түрде бұл жерде жас өте маңызды. Егер сіз уақытылы дәрігерге қаралмай 9 жаста дәрігерге қаралатын болсаңыз, біз ол кезде ештеңе жасай алмаймыз. Мерзімнен ерте жыныстық жетілуді неге емдеу керек? Неге ол қауіпті? Себебі қыз бала немесе ұл бала мерзімнен ерте жетілген кезде оның болашақта 17-18 жаста конечный росты 140-150 сантиметрмен қалып қоюы мүмкін. Яғни детский балалық шағындағы бойымен қалып қоюы мүмкін. Себебі ерте жыныстық жетілу кезінде зона роста ертерек жабылады, нәтижесінде бой өсуі ерте тоқтайды. Мысалы, қызда екіншілік жыныстық даму кезеңі 6 жаста басталса, оның етеккірі 8 жаста келсе, примерно 11 жасында қыздың бой өсуі тоқтап қалады. Ал оның қатарластарында енді жыныстық даму басталып бой өсіп жатқан кезде, ерте жетілген қыздың бойы ертерек тоқтап қалады. Қарасаңыздар, енді бұған алып келетін ең негізгі жиі себеп бұл артық салмақ. Алып келетін басқа себептер өте көп, гормоналды өзгерістер, ісіктер деген сияқты. Ал қазір ең жиі таралған ол әрине артық салмақ. Себебі қазір 21 ғасырдың дерті артық салмақ. Артық салмақты міндетті түрде емдеу керек, себебі қызда қант диабеті, бесплодие, синдром поликистозичников және жүрек тамыр ауруларына ол ерте алып келетін болады. Сондықтан міндетті түрде уақытылы дәрігерге қаралу керек. Профилактикалық түрде 6 жаста қызымызды, ұлымызды эндокринологқа қаратуымыз керек, апаруымыз керек. Қызда егер ерте жыныстық даму белгілері басталса, әрине дәрігер ертерек емді бастайтын болады. Және ерте жыныстық дамуға алып келетін бір себептер ол психологиялық факторлар. Баланың қоршаған ортасы, білесіздер, қазір көп балалар таңнан кешке дейін телефон, гаджет көріп отырады. Ол жерде баланың қандай видео көріп жатқанын біз білмейміз ғой. Жарайды, кейбір ата-аналар родительский контрольді соткадан жаңа қойып қоятын шығар. Ал кейбір ата-аналар білмейді оның баласы ютубта, әлеуметтік желіде қандай видео көріп жатқанын. Егер ол бала, мысалы қыз 6 жаста, бірақ физиологиялық тұрғыда ол әлі жыныстық жетілу кезеңіне жеткен жоқ қой. Бірақ сондай видеоларды көру арқылы ол психологиялық тұрғыда уже жыныстық жетілуге дайын болады. Нәтижесінде қызда ерте жыныстық даму кезеңі басталады. Кейбір зерттеулермен дәлелденген ұзақ уақыт телефон көру, телефоннан түскен сәулелер оларды ерте жыныстық жетілуге алып келеді. Ерте жыныстық жетілу кезінде гормондардағы өзгеріске байланысты бойы қатарластарынан ұзын болады, бірақ етеккір келгеннен кейін бой өсуі тоқтап қалады. Жетілген қыз бен әлі жыныстық даму басталмаған қызды салыстырсаңыз, әрине артық салмақ бар қыз қатарластарына қарағанда бой ұзындау болады. Себебі бұл гормондармен байланысты. Ерте жетілгеннен кейін, етеккірі келгеннен кейін бой өсу біртіндеп баяулайды. Артық салмағы бар балаларды айтады, оның жыныс мүшесінің кішірейіп кеткенін байқайды. Оның өзі, балалардың өзі байқайды. Әрине жыныс мүшесі кішірейіп кеткен кезде балада екіншілік жыныстық даму кезеңі кеш басталады. Сондықтан міндетті түрде осындай асқынулардың алдын алу мақсатында эндокринологқа қаралу керексіз. Себебі оның кейбір жағдайларда себебі тек қана артық салмақ емес, сонымен бірге гормоналды өзгерістер, ісіктер болуы мүмкін. Әрине біз оның барлығын тексеріп, қызда етеккірдің ерте келуінің алдын аламыз. Бірақ өкінішке орай бұл жағдайларды көп ата-аналар білмейді. 8 жаста, 9 жаста етеккірдің келуі қалыпты жағдай деп ойлайды. Нәтижесінде кеш дәрігерге қаралады. Жыныстық даму кезеңі баланың өміріндегі ең маңызды кезең. Себебі 10 жасқа дейін жыныс гормондары бөлінген жоқ қой. 10 жастан кейін жыныс гормондары бөлінгеннен кейін, әрине балада көңіл күйінің өзгеруі болуы мүмкін, баланың характері өзгеруі мүмкін. Бұл кезде біз міндетті түрде баланы ұрыспай, оған қолдау көрсетуіміз керек, оған түсіндіруіміз керек. Қыз баламен анасы көбірек серуендеп, ол жыныстық даму туралы қызға түсіндіру керек. Ал ұл баламен әкесі көңіл бөлуі керек. Сондықтан міндетті түрде осындай жағдайларға мән беріңіздер. Бұл ең жиі кездесетін жағдайлардың бірі. Бұл туралы менің курстарым бар. Егер қызыңыздың, ұлыңыздың жыныстық даму туралы толығырақ ақпарат білгіңіз келсе, менің курсыма тіркеліп, курстан толығырақ ақпарат алсаңыз болады. Немесе егер сіздің қызыңызда да
артық салмақ болса, консультацияға келіп ерте жыныстық жетілудің алдын алуға болады. Консультация үшін төменде ссылка бар, ссылканы басып WhatsApp-қа жазыңыздар.